Бала кезімізде әр жас сайын әпкем мен әжемнің үйіне баратынбыз. Әжем оңтүстікте, атам батыста тұратын. Әжемнің үйі арнайы орталықта болатын. Сондықтан әр күн сайын жерлеу рәсімдері осы көшеден бастау алатын еді. Иә, кішкене біртүрлі естілгенімен түк қорқынышты емес. Бұрын бұндай рәсімдер әрдайым әнмен, оркестрмен орындалатын. Бұл бізге анық естілетін. Ал менің әпкем бұдан толықтай қорқатын. Егер сыртта жүріп музыка дыбысын естісе, бірден үйге жүгіретін. Иә, тап солай алдында әпкем әжетханада отырғанда сол дыбысты естігенде алды-артына қарамай бірден үйге жүгірді. Бір қызығы, әжеміз бізге терезеден рәсімді қарауға рұқсат бермейтін. Мен дүкенге бара жатырғанда рәсімді көріп қалдым. Маған ол жерге қойылған гүл шоқтары қатты ұнады. Бәрі тараған соң бұлма-бұлма қылып барлық гүлдерді алып кеттім. Үйге келгенде әжем білмесін деп үйдің шатырына тығып қойдым. Күндер өте бастады. Әр күн сайын маған бір жамандық болады. Біресе сатыдан құлаймын, біресе терім көгереді. Мен бұл жағдайды гүлден екенін түсінбеген екенмін. Десе де ол гүлдерді жақсы көретінмін. Олар қымбат әрі әдемі гүлдер болатын. Бірақ сол түні мен жалғыз ғана, маған емес, үйде де сұмдық дүниелер болып бастады. Түні бойы үйде әлдекімдер жүрген секілді сезілді. Және де бұл шындық. Түні бойы таныс емес әлдекімдер үйді кезіп жүрді. Мен бұны гүлден деп ойламадым, үндемей жүре бердім. Біздер түні бойы ұйықтамадық. Әжеміз дұға тіледі. Әпкем екеуміз жыладық. Тым қорқынышты болды. Біздер бір бөлмеде отқанда ашулы дыбыстар естідік. Беріңдер. Гүлдерімді беріңдер. Және өзінің тілінде де бірдеңелер айтты. Мен бірден түсіндім. Әпкем әжеме бәрін түсіндіруге тырысты. Бірақ әжем әпкеме қатты ұрысты. Ал мен гүлді қалай шығаратынымды да білмедім. Біздер таңға дейін отырдық. Мен ерте тұрып гүлдерді бірден орнына апардым. Келесі күні ұйықтауға қорықтым, бірақ бақытыма орай ештеңе де болмады. Мен арнайы кешірімді де сұрадым. Осыдан кейін біздер рәсімді терезеден қарамақ түгіл көшеге де шықпайтын болдық.